بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصيني يا رسول الله، فقال لا تغضب، ردد مرارا لا تغضب. صدق رسول الله. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бауырлар, ардақты ағайын. Санақ сахаба Абу Хурайра радиаллаху анху жеткен хадисте Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға бір кісі келіп, уа Расулалла, маған насихат айтыңыз деген уақытында пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалату уассалам ашуланба деп айтты. Сонда уа Расулалла, маған насихат айтыңыз деп бірнеше мәрте қайталаса да пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам тек қана ашуланба, ашуланба деген сөз айтты дейді. Демек әлгі кісінің бойында ашу билеп тұратындығын білгендіктен пайғамбарымыз насихатым саған ашуланба деген не берді, кеңес берді. Бірде Иса алейхиссалам өзінің хауарилермен бірге жолда жүрген уақытында яһудилер Иса пайғамбарды көріп балағаттайды, ауыр ауыр сөздер айтады. Сонда Иса пайғамбарымыз Иса алейхиссалам оларға тек қана жақсы сөз айтады. Қасындағы хауарилер уа Иса алейхиссалам, олар сізді балағаттады, ауыр сөз айтты, сіз жылы сөз айттыңыз, неге деген уақытында адам өзінде барын береді. Менде тек қана жақсылық бар, мен жақсылық бере аламын, ашуымды сабырмен жеңем дейді. Қараңыздар, демек қазақта айтады ғой, ашу дұшпан, ақыл дос деген. Сондықтан да сол ақылмен шешу, сабырлыққа келу бұл мұсылмандықтың міндеті екен. Алла тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін. Уа ахиру дауана әл хамдулилля.